Кечиңізге яқшылық балы қараушылар эфирде Қараша Шеркеш Өкімет телерадиокомпаниядың оғай бөлігі берем соң қабарларды. Қараша Шеркеш Республикадың Ямағатшылық Паладан Меканда Ресей ноғайларының федералдық міллет культура автономиясының екінші құрылтайы озды. Онда көтерілген сұраулар ақында Рабиат Кокован репортажында. Ноғай ел федералық маданет автономиядың екінші құрылтайында Өрсовет, Өрсоветтің басшысы ревизия ететін комиссия сайландылар. Сонымен біргесіне енді федералық маданет автономиядың уставына түрленісілер кіргістілді. Айтпаға құрылтайда Қараша Шеркеш Республикадың правительство басшысының орынбасары Джинибек Суюнов, Дагестан Республикадың Ноғай район басшысы Мұхтарбек Аджеков, Қараша Шеркеш Республикадың Ноғай район басшысы Мурат Хапиштов, Республикадың халқы ұйымының депутаты Мұратхан Михайлович, парламенттің законодательство бойынша комитеттің басшысы Владимир Умалатов, міллет политика бойынша комитеттің басшысы Ренат Акбаев, ілмі, журналистика, өнершілік вәкілдері ортақшылық еттілер. Тұрақ-еріміз Москвада бүгінгі соглашениеміз бар, сөйтіп Москвада бүгінгі центріміз, офисіміз Москваға көшіреміз. Центральный офис. Я не ахтан, который равно удаленный, который ахтан агелетан. А без Карачаева, Черкесии, Дагестанда, Баска, регионарда, Федеральная культурная автономия, штаб-квартира Ларволя. Он идет персенда. Тілімізді, мені үйретіп та халқы ойды, бізді халқты сақлама деп, мені зәттетен халқы үшін әді. Дересін, тілілер ойдылатыр, адабиятты та немізді білмейдер, мені школларға нәрі барсаң нәрі, учитлар өзілерді білмейді сөйлемейдер, айелдерін ішінде орысша сөйлейдер. Анда бізде, құры бізде болса, Турцияда түркше сөйлейді, Германияда немесе сөйлейді, яқта сөйтіп. Саулай, біздің халқымыз жоқ болмадырна дүниенің десе, біздің халқымыз өзіңіз білесіз, евразийский халқ, біз бірақ яңа яшаған, имперский халк, анада икон, лингва франка тіл болған, бүгінгінде қарап тұрғалай өлтіретіріміз. Соның себепті сұрауларды. А бүгінгінде қаралымыз, икон патшамыз, назатқа бізге разылығын береді, ем халқлар өзір сақылаған соны сүйеді. Соның үшін жиылатанымыз біз. Құрылтайдың басында Қараша Шеркеш Республикадың парламентінің спикерінің атынан Ренат Акбаев хошлау сөзлерін оқыды. Ноғайлардың федералық маданият автономиясының өрлену сұрауларының қарарлары бұй ерде алынаяғына мен бек қуанамын. Ар халқта өз маданиятын, адетін, тілін сақлама шалсады. Тек сол заман алдыға сенімлікпен қарама болады деп язылынған хатта. Соң Өрсоветтің ұйғынлау комитетінің атынан елғанларға қошылау сөзлерін Ноғай ел маданият автономиядың басшысы Валерий Казаков айтты. 1996 жылдан алып 2015 жылға дейін 19 жылдың бойында ноғайлардың федералық маданият автономиясын түзу үшін көп қаржы келді. 1996 жылдан алып 2000 жылдардың арасында икон ораулар мен ерлі маданият автономиялар Қараша Шеркеш Республикада, Дагестанда, Ставрополь краинда, Аштархан областында ем шешенде түзілінді деп басылды докладын Валерий Казаков. Противники возрождения и сохранения ногайцев как самостоятельный этнос и в настоящее время всячески стараются дискредитировать ФНК в глазах всего ногайской широкой общественности Российской Федерации. Что удивительно, они это не скрывают, а наоборот гордятся этим. Это мне напоминает Маркута из романа Чингиза Айтматова «И дольше века длится день». Хочу напомнить всем случае незаконного вмешательства в деятельность ФНК ногайцев в России органами государственной власти, их должностных лиц, иных должностных лиц и организаций, а также физические лица, Федеральной национально-культурной автономии вправе в установленном законодательством порядке, это в этом уставе есть, требовать от соответствующих органов и лиц возмещения убытков, вреда и защиты деловой репутации нашей организации. В интернете вместо того, чтобы совместными усилиями найти выход из надвигающейся гуманитарной катастрофы для нашего народа, в группах огульно осуждается работы нашей организации. Такое ощущение, что неизвестные кукловоды объявили нам пропагандистскую войну. В последнее время активизировались так называемые деятели, целью которых войти в состав ФНК и разрушить ее изнутри. Таким ультрапатриотам так и хочется сказать: «Эй, остановитесь, куда вы стремитесь? Вас здесь никто не ждет. Мы ищем и приветствуем людей адекватных, способных приносить реальную помощь своему народу».
Буын бізім алдымызда бек көп сораулар тұрадылар. Ама оларды шешер үшін біз бірлікте, бір тілікте, аңламлықта құлық етпе керек біз деп бардырды сөзін Казаков. Мы строго выполняем устав ФНК нагайцев России. Наша цель на экстерриториальной основе, объединив здоровые силы нагайцев России, сохраниться как единый целостный этнос. Народ на грани исчезновения. Первый, самый верный признак – это прекращение изучать родного языка, говорить на своем языке. Внутринародное общение должно быть проходить на своем родном языке. Прежде всего в кругу семьи, на улице, а потом уже изучение в школах и высших учебных заведениях. К чему стремится ФНК? Самостоятельно решать вопросы самобытности, развития родного языка, образования, национальной культуры, укрепления единства российской нации, гармонизации межэтнических отношений, содействия межрелигиозному диалогу, а также осуществление деятельности, направленной на социальную и культурную адаптацию и интеграцию мигрантов. Вот куда надо направлять свою бурную энергию. Как вам известно, ногайский этнос является одним из евразийских народов России. Компактно проживая в 6 субъектах Российской Федерации, являясь коренными жителями этих субъектов, Астраханской области, Республики Дагестан, Ставропольском крае, Республики Крым, Чеченской Республики, а также у нас Карачаево-Черкесии, в условиях современной системы государственного обустройства Российской Федерации, будучи коренным этносом, находится в ситуации национального меньшинства. Переживая на своей исторической родине, повсеместно мы составляем менее 3% от населения вышеуказанных субъектов Российской Федерации. В целях сглаживания такой ситуации разделенности, нивелирования возникающего в связи с этим чувством социальной незащищенности ногайского народа, на учредительном съезде ФНК спустя, еще раз повторяю, 15 лет после третьей попытки в 2015 году делегатами региональных ногайских национально-культурных автономий Ногайель Республики Дагестан и Ногайель Республики Карачаево-Черкесия была официально зарегистрирована долгожданная наша общественная организация. Құрылтайда ФНК-дың бажарған құлыға қында айтылынды. Айтпаға халқылар ара конференцияларды, кітапларды баспадан шығару бойынша ноғайлардың федералық мәдениет автономиясы икон құлықты үргістеді. Россияда 193 халықта мүллет мәдениет автономиялары бар. Олардың арасында тек 20-сында федералық мәдениет автономиялар түзілген. Сайламлардың ішінде Ноғай Эл ФНК-сыды. От нас, как от федеральной национально-культурной автономии, требуется им, и они хотят от нас услышать, мнение, которое существует в народе, мнение, которое существует, формируется в местных общественных организациях, в различных, неважно какой они, организации. И мы должны этот материал обобщать, изучать и предоставлять и участвовать в формировании вот именно национальной и государственной политики. Чтобы наш голос там был услышан. У нас такая сегодня возможность есть. Құрылтайдың барысында басқа регионлардан келген елшілер өз докладларын еттілер. Ноғай тілді, мәдениетті сақлау сұрауларын көтерділер. Иінің тамамында ноғайлардың ФНК-сының өр советіне ағзалар сайладылар. Эм Ноғайел федералық мәдениет автономиядың басшысы етіп, Сепердің ұлы Валерий Казаковты айырдылар. Рабят Кокова, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпаниясының пресс-меканында 5 мүллет тілдерінде көрсетулер әзірлейтін құлықшылар ерлі ямағатшылықларының басшыларымен жолығы созғарылар. Бізім корреспондент Фарида Сидахметованы білдіруін қараңыз. Бұл мәнелі елғыз Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпаниясының басшысының орынбасары Ашымыз Пхешковтың басылауынан озғарылды. Республикада белсенді құлықларын ергізген Абаза, Ноғай, Шеркеш, орыс ямағатшылықлардың басшылары бізге қонаққа келіп алдыда қайдай құлықларды бірге етпе ниетлей таныларымен бөлістілер. Бізім сұрауларға яуапладылар. Мүллет тілдерінде ісілей таны журналистлерден не зат сақлай таныларды ақында ашқылап айттылар. Әлбетте ең бас мәселе бізім аз санлы халықлардың тілдерін сақлау болады. Ресей Федерациядың ерінде Дағыстаннан соң бізім телерадиокомпания 5 мүллеттің тілінде көрсетулер әзірлей таны екінші орынды тұтады. Республикада яшайтан халықлардың әллерін, олардың мәселелерін, ем қуанышларын біз туған тілдерінде ашқылаймыз.
Ерді тележурналистерінің алдында икон борш ем яваплық тұрады. Не десе, бізді тек ердеслеріміз тұл. Ресейдің түрлі регионларында ем басқа тыс қыраларда да яшайтан қардашларымыз қарайдылар. Не десе, олар туған тілерін есткенде өктемліклері өседі. Миллет аңлаңызлары терен емкен болады. Ол затты бізім милет ямағатшылықлардың башылары да егі аңлайдылар. Өз яғынан олар бізге ярдамларын етпей шалсадылар. Соның үшін елғыз елі аңламлықта озды. Түн өнлерді Ноғай ел федералық милет мұқтариятының өр советтің башысы болып сайланған сыйлы ақсақалымыз Валерий Казаков сосында елғыз қайдай терен мәнеді тұтады анақында бізге айтты. Ойланамын, журналистер, общественные организациялар, оқытушылар, интеллигенцияны бір болса, халық бір болып, халықтың мәселелерін шешемен деп бір ойланатын передачалар болса, ойғар ұзат, мен сөйлеуім ұзатлар, тілді, әдетті, елді, сақламаға, нетпеген ұзатларды школларға келіп, урокларды, дәрістер қайт беріледі. Ноғайша балалар қайтып сөйлейдер, ноғайша балалар сөйлеп білмейдер көпсі. Неге сөйлеп білмейдер, соны тешкермей керек. Үйлердің қарамары сөйле, ноғайша сөйлейтін әйелдер бар. Амандала 10 елден, 20 елден болек туғы болмаса, ана сөйлеу балалар, ноғайша сөйлеп білмейтін балалар, өздері атана оған заманда, олардың балалар өтерді білікті. Соны сөйлеп, халқымыз шашлық. Сонда сондай заттар болмасты. Құрын оғай тұтта, Шеркешің, Абазан, Қарашайың, Шеркешің, орыслар өздерді сонда заттарды, орыстың да тілі өле тұрды, олды родной русский язықты болды, қайғырадылар. Сонда себепі әдетті елді сылайтан, сонда ішкі дүниядан әдетін сол ең ару не. Бұғын күнде мұна оразадың күнде бір ару болып мұна нәртілді. Адай заманда игі сөздер сөйлемейір, игі мұратлар әтпейірік. Мұна саулайды, сол кегенлер, ару мұратлар әтілер. Сізге біз ярдам етеміз, сізді бізім еткен құлықларымызды көрістірсіз деген, соны себепті бек ару болды, сау олыңыз. Сіз бөтенде бізім Ноғай передачаларды айттым мен бәнімді айттым, саулай тысқыралардан нелерден маға со, бізім сізің передачаларды WhatsApp-тан неден ебеледер, мен самиялар, нелер сорғымыз, қайтесіз, детесіз, сорап, башар, көп нетелер, сау олы сізді қарайды, со, YouTube-та неде қарайдылар. Соның себепті сізді құры бізім бұлайдағы Қарачаева Черкесе саулай дүниядан Ноғайларға көрсіз, сізді көтеріп, сізді сыйлап, сізге ел керен деп көтері ердің айтамын мен. Фарида Сидахметова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Сөйлеп олса, күнәлі ақында қысқа білдіруді қарама шақырамыз. Бүгін дүйсенбі көкөк айының 19-нда. Бізім республикада күн аралы ерлерімен яңғыр. Күндіз ауа 16 градусқа дейін елі болайық. Кешті 7 градусқа дейін төмендейік. Черкес қаласында күн аралы яңғыр. Күндіз ауа 16 градусқа елі болайық. Кешті 8 градусқа дейін түсейік. Ноғай районында күн аралы яңғыр. Күндіз ауа 16 градусқа дейін елінайық. Кеште 8 градусқа дейін түсейік. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Радость бывает разной, но повод для нее один. Скидки до 80% в 585 золотой. 585 золотой. Дарите эмоции. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Продается дом в Ауле Псыш по улице Шанова, 11. Участок 11 соток, имеется времянка, гараж, хозпостройки, садовые деревья. Цена 3 миллиона рублей. Торг. Телефон 8 928 033 87 32.
7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фиско. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәрі ғаз бұрғылана тартып қошар мұрат барды. Черкесск хабыз ғоғы медеш зұпетім зағызы көжініға оқуға қыршы көчіңіз. Нола районда яңы сатсалық манеліғі олған меканамы құрылысы басланяқ. Абаза район акыт көрпінула адзы агаза адра көріц айбзи хара қазлы. Иге амбро көрі аша ахтырала анхарапа ауши. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчете пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчетности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.nalog.ru. Ана Уста Шайыр деп аталынган байрамшылау кешлик Ногай районунун орталыгы Эркен шаардын маданият үйүндө озду. Ол Ресейдин Язуучулар Союзунун агзасы Зоя Керейтова Шутукованын 70 жылдык мерекесине багышланган эди. Толук кабар биздин корреспондент Фарида Сидахметованын репортажында. Ресейдин Язуучулар Союзунун агзасы Зоя Керейтовады Ногай районунда ийги тааныйдылар, эм сыйлайдылар. 4 балады өстүрүп көплеген Ногай балаларын бала бауының етекшісі болып, аяқ үстіне салған. Ақ еріктен язылған ятлауларыман дүниады ярасықлыған Зоя Алиби қызы 70 ясына толды депті айтпайықсын. Ол бүгінде шешекейді ярқырап, елі күлімсіреуімен көңілді көтіріп яшайды. Ол затақында Зоя Керейтовады құтламаға келген әдемлер ашқылап айттылар. Яслай балаларын атасы кетті. Я яслай қалдынау. Балаларды көтердім, жігіт қысқа яқылсын. Оның арасында язасын. Сенің язғаның үйрегіңнен барады, язған затың. Неге десең, адем көрмей, естпей, білмей, яса, оның язуы үйрек көтемейді. Сенің язған язуларың үйрек көтейді. Соны үшін, міне бүгін біз үйкен мероприятиеде болдық, Валерий Сиперович Казаков тайырды. О, бізге үйкен мүйіз, ойлансаңыз. Федеральный национальный культурный автономиядын үйкөні болған біздің земляғымыз, біздің ердің туған адемі. Біз ең соға қуынама керек біз. Біз қуынап білмей керек біз игілік затларға. Міне сон үшін біз онда міне қайтты осын шалт-шалт, мында келіктеп шалыстық, кешіктік, бізді кешіріңіз. Біз оны сені бек уважат етеміз, орыш айтпай болмайды, бір сөз келісмейді. Сон үшін айтамын Зоечка. Аллаға шүкір балаларды өстіргөсін, игі ясларың бар, ару ярасы қызың бар. Сен ялғыз болып өстірсең де балаларыңды тиісті ару әдемдер етіп өстіргөсін. Соға саға бүгінгі күнде орден тиеді, құрымына да кішкей залту. Ар бір қысқа аяқлыға да тиеді, өйтіп балаларды өстіргөн қысқа аяқларға. О бек икон жігітлік, о біздің әдемлер,
Бізім яслар, бізім балалар, мынадай қысқа аяқтар өстіреділер, мынадай қысқа аяқтар тербиялайдылар. Соны үшін міне бүгін кегеміз, қуынап кегеміз. Мен сай айтайым, 70 яс бек аз заман ол. Бір қиланма, маға қарасында да қарата сен, менді қайды ұжы 10 ел пачты сенден көрмін. Еп қиланма, бек ару заманын келеген. Келген. Бір шегеті қиланяқ тұсын, ясарына приказ вериксін олар келіп айтақ, қызым сенің переводчығын болақ, внукларың төгіріңі жайлып, мен қарчыкенді көрдім. Оннан үйкен нәсіп ең балалар төгіріңді. Районның мектеплерінің оқытушылары, ем оқушылары Зоя Керейтеваның ятлауларын оқыдылар. Оның енлері де өз ұсталықларын көрсеттілер. Зоя Альбиевнаван бірге өскен, оқыған елдасылары да бұсылы бекемізге құтлау сөзлерін айттылар. Бір-бірімізді 7 ясынан білеміз. 7 ясынан біліп келіп, 70 ясына кеттік. Ялла, соғын нөрентті ұзақ болсын. Зоя, біз сені бек сүйеміз. Бекте, бек қуанамыз сенің дене. Айтақ болатаным, біз бірге оқығамыз. Біз заманда телефон, смартфон, даже проводной телефон болғай. Біз заманда письмолар язылатам болын. Айтақ болатаным, біз письмоды қардашқа, қауымға, армияға, адам, дүрінгілерге яссақ, біз өзіміздің тура сөзімізбен жазатамыз. Бізде Зоя сол кішкенем артын алып, оның жазған, кішке заманда жазған затларын ол жиған болса, бұл үлкен романдар ойлап болар еді. Былтыр Зоя Керейтова екі шайырлы жиынтықтың авторы, Россияның Жазушылар Союзының ағзасы болды. Республиканың жазушыларының атымын Зоя Альбиевнады Қарашай Шеркеш Республиканың халық жазушысы Иса Капаев құтлады. Уважаемая Зоя Альбиевна, от имени писателей Карачаево-Черкесии сердечно поздравляю вас со знаменательным событием вашей жизни, 70-летним юбилеем. Эту юбилейную дату вы встречаете полной творческих сил и замыслов. Вместе с вами замечательное событие отмечают не только писатели, но и вся общественность Карачаево-Черкесской Республики. Зоя Керейтеваның яшау ем өнершілік йолы, педагогикалық ұсталығы, ол яңы өсіп келе атырған несілге шынты үлгі болады. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Түнеулерде біздің юртымызда Москва қаласының Ноғай ямағатшылығының елшісі Нияз Аюпов болды. Оны Маналимат Матакаева елғысты. Қыралдың бас қаласында бауырдасылардың яшауы ем әрекеті ақында алыда хабарласуды. Нияз, сенің құлығы түтәнерлерің, айлақ көп, незатпан тек қар шекпесін, сен ем актер, ем спортшы, біз айтып оздық. Ем әлветті мен сұрауым келет ағана, Москва қаласында бірге сек Ноғай ямағатшылықтар әрекетлейдер, ол ем Ноғайдың ясауқа бірігуі болады, ем Ноғай ямағатшылығы, ем қазият бірігуі. Солардың құлығы ақында Ноғай яс әдемдер Москвада қайтып қатынасадылар, соның ақтан айтсаң. Дұрыс айттың, Алимат, Москвада үш бізде организация бар. О, Ноғай общинасы Москвадан қазият, ем Союз Ногайской молодежи деп бар. Со яхшы бек үкен құлықлар етеді олар. Ноғай общинасы етеді әр ел алдан ететін еді. Шатер Рамаданады біз кәрлейтен едік. Сабан тойды озғардық, әр ел озғаратан едік сабан тойды. Соны Ногайский футбольный лига деп. Ноғай ястарды енап, біздің үкіметтен ер яқтан келетін еді Ноғай яслар, ойнайтын еділер. Сонымен біз басқа ерге баратын едік Ноғайларға, Турция, Европа баратын едік Ноғай яслармен, олар қатынасыңлар деп, ойнасыңлар деп. Бүгін үлкен байрам еді бізге. Қазият біз дінден тұра етілінген Ноғайларды ең айғандай бізім Рашид ағай. Бүгін үлкен құлықтар етеді. Егедесі Рашид ағай біз студент бар заманда бізді ясларды ең айтан еді. Мен Үрінгөйден келіп, маға бек үйкен күйез еді, үйкен ақай бізге бейінап, шай іштіріп, бек үйкен еді бізге күйез еді. Сонымен кішкейден бізді студент замандан ең айтан еді.
инап өзіндегі ислап көмек етіп поддерживать етіп әнеді. Биылғы ел бізім қыралымызға, бізім өкіметке бетінде бұсы мұсылман дүниясына икон белгілі мерекемен белгілі ел ол бұрынғы бұлғар өкіметінің 1100 еллығы. Ем соға бағысланған иконна малама бізім шөлдеді озды, ноға шөлінде. Соның ақынан айтсаң кен, кімдер озғардыларды, кімдер ортақшылық еттілерді бұл амаламада? Бег икон байрам болды, онда дін яқтан духовное управление мұсылман России. Сон Раштағай, онда елшісі, Кавказ яқтынан. Сон Кумбатар ауылдың администрациясы, ем Ноғай районының администрациясы, қатынастылар одатқа, ем ауылдың яслары, активистлары көмек еттілер. Ем конный клуб Кумбатардып бар. Сон олар совместный икон байрам еттілер. Бек көп ерден келді яслар. Казахстаннан келді, Татарстаннан келді, Северо-Кавказский федеральный округтан көп ерден бар еділер, Ставропольский крайдан, Калмыкиядан да бар еді яслар. Сонымен бек икон күйез болды ноғайларға. Нияз, Москва қаласында бек көп ноғайлар яшайды, бөтінде бізім ең ақылы, ең оқымыслы яс адамдарымыз Москвада оқиыдылар, барадылар. Ем әлбетті соларды қатынастырар үшін, солар бір-бірлермен айқасқанларын сүйер мұратта, сіз ноғай кешелерін де ұзғарасыз, соту ма? Мен кішкей замандан Өренгөйді яшадым. Неге десе, ноғайлармен қатынау етпейтін едім. Москва келгенде оқыма түстім, сол заманда ноғай яслармен танысып басладым. Танысып басланды, сон ниет келді, басын ойымға келді. Ноғайларды ен алып, олтырып, хабарласпа, олармен қатынамаға. Сонымен біз солай концертлер етіп басладық. Ноғай ясларды шақырып, стол құрып оларға, концертный программасын етіп, конкурслар етіп, сонымен үлкен байрамлар етіп әнедік. Масштабироваться етілді, сол біраз студенттер келеділер. Не үшін етілейін, ноғайларды енамаға үйкен шақырда, біздің Москва қалада ноғайлар бір-бірлерін мұтадылар, яслар бір-бірлерін тапсын деп етіледі өзад. Бүгін бұ байрамды еткенде, енді олай тойлар болсын деп, соның ниетімін біз ететен едік соны. Нияз Аюпов пантолы хабарласуымызды келік берулеріміздің бірісінде бермеге мұрат етеміз. Алимат Матакаев, Алик Хатукаев, соң хабарлар. Озған имада икон халқ ауылының орта мектебінде әлемет амалама озды. Йоғары классларының оқушылары туған тілді КВН озғардылар. Етеген, Шабден, Юлдызлар, Кок бөрі, Қонақай команданың қатынасушылары күлкілі кепте тіл, әйел тәрбие алау сұрауларын көтермен шалыстылар. Базласларының тамамында бірінші орынды Қонақай командасы, онда 10-шы класының оқушылары, екінші орынды Юлдызлар, 9-шы класс, 3-шы орынды 8-шы класының етеген командалары алдылар. Хабез районының маданият үйінде мини-мисс фестиваль конкурсы озды. Балалар байрамында 5-6 ясындағы сабилер орташылық еттілер. Қызалақлар төрешілерді өз тұрмысыман, ақылыман, ойынларыман, ерларыман киген мүлет киімлерімен сұқландырдылар. Амаламада Қызыл Юрт ауылының кішке яшаушысы Делина Итляшева өз болымлығын көрсетіп, барғылы орынлардың бірісіне тиісленді. Айтпаға конкурстың бар қатынасушылары дипломларға, бірдей сауғаларға тиісленділер. Мен Қызыл Юрт ауылының мектебінің вокально-хореографический затты жүрістімен. Бүгін әкегеміз конкурсқа балаларды, мини-миске бізім ару қызымызды Итляшева Эделинады. Бізім бала Эделиначка бек артистичный бала, бек ару выступать етеді, бек ару ятлаулар ятлайды. Көтірі әлемет конкурсларда выступать етіп тұрады. Вот она наша, міне бізім красавицамыз. И Эделиночка выручает каждый затта конкурсларда нелерде школда проводится этлгенде бізді бек выручать етеді. Бек сүйемен ойнамаға, ерламаға, ятла ойтпаға. Сонымен білдіру бөлігі осы өз қолығын бітірді. Келе атырған ема әрбіріңізге тек игі хабарларда кесін. Яқшылықпан қалыңыз.